Армысыздар қадірлі көрермен, біз Қазақтың қадірі бағдарламасында қонағымыз ақын Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Талап Таймасұлымен әңгімемізді тағы сабақтағымыз келеді. Қадір ағамыздың балалар әдебиетіне сіңірген, қалдырған мұрасы хақында. Қазір қыстың уақыты ғой, балаларымыз шанаменен, конькимен, шаңғымен ойнап жатады. Хоккей деген әні бар екен, соны бір естігім келеді. Көп деген әндері қазір айтылмай жатыр негізі өкінішке қарай. Сонда мынадай бір сөз бар қыш. Енді бәрін қойыңдар, кәрі жасың мойындар, мұз айдынның көкпары, хоккей деген ойын бар дейді. Көкпар, мұз айдынның көкпары. Қалай салыстыруды керемет. Ұлттық танымменен хоккей ойыны, мұз айдыны. Осы тартыс қойымыз, керемет. Енді өткен әзірдегі бір бағдарламамызда өлеңдерімен алып келдік. Жұмбақтарымен түйіндеген болдық. Айтар ой, бұл кісінің қара сөзбен жазылған мысалдары да көп. Мысалға, қайшы деген бір әңгіме есіме түседі менің. Жаңағы бір үйде екі пышақ болыпты, бір-бірімен жаңағы қайшыласып, үнемі күн бермейді екен. Сосын иесі ашуланып кетіп, екеуін бір-біріне жақын салғызып, бір-бірін күн көрілмейді екенсіңдер деп ортасын тесіп бекіткен екен. Содан қайшы пайда болған дейді. Шынында да бір-бірімен қайшыласып өмір сүреді. Бір-бірімен ажыраса алмайтын. Иә, қарап тұрсаң қайшыны ұстасаң шынайында солай. Қайшы кәдімгі әжелеріміздің, аналарымыздың қолында қандай шебердің құралы болып шыға келеді. Қадір ағамыздан жаңағы тарихын оқысаң шынайында солай болған сияқты деп сеніп иланып отырасың. Олай болса тәке, әңгімемізді сабақтасақ не айтқан болар еді осы бағытта? Біз енді өткен бағдарламамызда балалардың танымдығына сәйкес тақпақтар, олардың барлығының балалардың өздері қашық емес күнде ұстап жүрген бұйымдарынан, болмаса сол ойын құралдарынан жалпы есте қалатын, балалардың есінде қалатын барлық әрекеттерінен, қарым-қатынастарынан, тағы басқалардан алған туралы сөз алған болатынбыз. Осы марқұм қалада жүрген уақытта, қалада болды ғой, біздің Олақта гуманитарлық академиямыз келіп дәріс оқитын. Сосын бос уақыттарында арасында үзіліс болады, бос уақытында отырып әңгіме айтамыз. Сонда әңгіме айтып отырған кезде Қадір ағамыздың бір керемет жақсы шабыттан айтқан әңгімесі сол үлкен көркем поэзия, көркем проза туралы емес, үнемі сол менің құлағымда қалғандығы балалар әдебиеті туралы көп айтқан екен. Көп айтқан себебі сол уақыттарда үлкен жұмыс тұр деп жүрді. Сол үлкен жұмыс деп жүргені өйткені біз қазір дайындадық 50 том балалар әдебиетінің дайындаған болатынбыз деп. Енді осының ішінде сол жалпы балаларға қатысты көркем шығарманың барлығын енгізуге тырысып жатырмыз. Және сонау біздің арғы тек қана бүгінгі күнде емес әдебиет пайда болғаны, оның көркем әдебиеттің бастауы тереңі арғы түбінеміз бері қарай қалғауыз әдебиетіндегі балаларды дамытуға арналған көркем шығармаларын бастап кешегі қырық өтіріктерден тағы басын түгел енгізу арқылы енді сол еңбекті бітіруге барамын деген болатын болғанда уақыт өтті ғой, 10 жылдай. Сөз жамайыншы, қазір күні кеше тәуелсіздік қымбат, тәуелсіздік бәріне қымбат деген президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевтың мақаласы шықты. Өзекті ауқымды жұртшылық сүйіспеншілікпен оқып керек нәрсесін алатындай нәрсе. Осында балалар әдебиеті жөнінде айтылады. Балалар әдебиетіне мән беруіміз керек. Соны жазатын жазушы ақындарға қолдау керек деген сияқты. Балалар әдебиетінің мәселесін міне аталарымыз, қазір ағаларымыз қалай көтерген. Сол 10 жыл бұрынғы, осы 10 мүмкін 12 жыл бұрынғы әңгімен айтып отырмын мен сол уақыттағы әңгіме. Бүгін сол екіп кеткен дән секілді, жаңа сол бір-бірінің сөзім сәйкес келіп отыр, екіп кеткен дән секілді бүгінгі күндегі қоғамда аса қажеттіліктің туындап тұрғандығын, жаңа өзіңіз айтқандай, ел президенті және де қазіргі қазақстан құрам сайланып жатыр ғой, парламенттік жүйеде ұмытып отырмын, депутаттарымызды көтерген болатын бұл мәселені. Және де қол негізі шын мәнінде қуанарлығы қолдау тауып жатыр деген жақсы әңгімелер бар. Қолдау тауып жатқан бұл үлкен жақсы нәрсе.
Мына осылардың барлығында үлгі қылып кеткен біздің енді көбісінің көрбе әдебиетіміздегі қазір негізгі үлкен қолтаңбасын қадырып кеткен біздің жерлестерде Қадыр ағамыз бен кім Қайрат Жұмағалиев ағамыз. Осы жолда қазіргі мына қалтаға балдарға әсер етіп жатқан телефон мен теледидардың әсері өте қатты болып тұр. Мына сол қазіргі кезеңдерде балабақшаларда сол өткен бағдарламамызда бастап қана айтқан болатынбыз жалпы санамақтар мәселесі. Санамақ дегеннің тек қана бір нәрсені санап өту емес. Санамақта бұл жерде таным бар. Ұлттық Қадыр ағамыздың санамақтарының барлығында түгел ұлттық таным бар, ұлттық әрекет бар. Жалпы ұлттық баланың рухани дүниесінің қалыптасуына арналған санамақтардың ешқандай қалт жібермеген жеткілікті. Санамақ деген ол баланың жүйке ойлау жүйесін, яғни жетелеп отыратын құрал. Жандыр. Өзі сана деген сөзден тұрады. Сана деген арқылы, мысалы сол сана арқылы ол бүкіл тарихын түгендеуі мүмкін. Ол сол сана арқылы әдебиетті түгендеуі мүмкін. Сана арқылы қазақтың рухани байлығын түгендеуі мүмкін. Міне бұл санамақ енді әр ақынның өзінің шеберлігіне қарай пайда болатын нәрсе. Ал енді жаңылтпас мәселесі. Қадыр ағамыздың жаңылтпастары өте ойға орамды болды. Және балдардың қазір енді барлығы жетке тұрмайды, жатқа айту өте қиындау. Өйткені жаңылтпасты былай да айту қиын ғой. Сол жаңылтпастардың бүгінгі балдардың балабақшада қажеттілігі, жалпы бастауышта қажеттілігі, тіпті бастаушы емес орта буын балаларға, тіпті қазір ересектерге де қажет болып отыр. Жалпы өзі жаңылтпастар уақытында екі уақытта қолданған ғой, бірі ойын сауықта, екіншісі жастардың ойын сауығында ертеректе, сосын баланың тілін дамытуға. Қазір өмірде менің өзім байқауымша көбіне театр саласының мамандарында қолданады, сосын журналистер дайындауда қолданады оқу семинарларда. Ал жалпы ол бәріне де керек нәрсе. Әрине, қажеттілік. Сол қазіргі аңдамасының айтуы туралы өткен бағдарламамызда қозғадық қой, аңдамасын біз қазір жедел түрде қолға алмасақ, соңғы статистикалық бағыт бойынша біздің қазақтың кем дегенде 40% аң қарпын қолдамайды екен. Мен оны деген теледидарлардан, жүргізушілерден де көріп жүрмін, қарапайым сахнадағы жүргізушілерден де көріп жүрмін. Бұл оңай нәрсе. Үйрену деген өте оңай нәрсе. Сол аңды сақтаймын деп кезіндегі әңгі әзіл қой жазатын, осындай юмор жазатын Оспан хан ағаларымыз мұң деп айтты да, айтыс берді де, мұң деп айтты, аңды біріншіге шығарып қойды. Амал ғой енді іздену. Осындай бір не болған шығар ол кезде де аңды айта алмайтындай. Бұндай құбылыстар бұны Қадыр ағамызда уақытында айтқан болатын. Айтып осы деген мәселе, тіл мәселесінің қасіреті бір сөзден емес, бір қаріптен де қателік кетеді. Міне қателік кетсе, ұлттың тілінің тазалығы сақталмайды деп сол барлық кездесуімізде, әңгімемізде өйтіп шай ішіп отырып әңгімелесіп айтамыз. Міне ендігі әрі қарай тағы да біздің Ыбырайдан бастап, Спандиярларда, кейінгі Абайда, тағы басқа аудармаларында, барлығындардағы жалпы рухты қалыптастырудың мықты құралдарының бірі бұл мысал. Мысал мәселесінен Қадыр ағамыз да қалыс қалған жоқ. Мысал мәселесі өйткені мысал арқылы, мысалда аллегоризм бар. Аллегориялық бағыттар арқылы сол қалыптастырудың жолын іздейді. Мысалы қазіргі тұрмыстағы қолданылатын кішкентай балалардан ересектерден де мен арасында отырып сұраймын. Жасыратын ештеңесі жоқ, мен жастардан сұраймын. Мен ересекте отқан студенттерім ғой, биялай мен қолғап туралы. Биялай. Биялай дегенді балалар көбіне биялай дегенді көп ұғына бермейді. Шындығында айтайын, бұл да бұл түрлі архаизмге еніп бара жатқан сияқты болып сезінемін. Қолғап десең түсінеді, қолғап келеді, қолғап қой дейді. Ал екеуінің екі түрлі айырмашылығы бар екендігін шынды айтайын, біле бермейді. Айыра алмайды. Соны енді Қадыр ағамыздың сол биялай мен қолғабында, қарапайым биялай, қолғап екеуінде. Баланың биялай кисем қолым тоңбайды, қолғап кисем қолым тоңады. Сол кезеңдердегі әжесінің айтатындығы. Өйткені
bir aydın içinde senin sausakların bir tırdı. Al kolgap da her sausakın bölük getirdi. Mene jahındık var yerde, zırılık var, birlik var, ıntımak var. Zırılık dediğimiz zırılık bir aydın içinde. Al senin her sausakın ol birlikte bu jancakta tırgandan kiyin, jekedere onun varlığı tonat. Bir karapayım kadar misal, bir karapayım misal olgan men, bir jer bir jerde ülken astarımda kanday mağına jatır. Yani birlik turalı, ıntımak turalı, tutastık turalı. Onu otbasından bastap, otanın birliğine atılır. Ya, yani birlik var jerde, tirlik var. Tirlik var. Keremet jaksı misaldan bergen alınğa karapayım bolsa da so kadir ağamızın kadirli misaldarının biri. Balanın sanasına keremet. Balanın sanasına keremet ya bu jerde. Karapayımın endi karapayım bolğan men bunun astarı öte joğarı. Endi mınaday misalı var. Kimge kanday oyun ınaydı deydi degen misalı. Kimge kanday oyun ınaydı. Bu endi ara bulay jalpı fabulalık tırısı men aytqanda müyizdi qoğuz qoy saratan qoğuz şegirtke zavzada degen. Mısal sora. Şuğunun bastarı birikkendegi әңгіме. Әр қайсысынан әр қайсысы бірінші oyun oynayıq degenizde saratan qoğuz aytadı. Süzüsü oynayıq deydi. Ütken manda müyizdi var o. Bala gülünde oynadın ba? Saratan qoğuzun basına jip baylaq qoyıp bir-biriminen tart kızıp tarsı böyle etsin. Süngenin koramını yegip, arba jasap soğan jüzdeden kumun ismini. Son ayıtı odurum boy. Sol ekibin süzüsü boyuna ayık deyip. Osu jerde katsı oturgan şegirtke şaret etsin. Süzükkenmiz, biz ne? Buhamız ba deyip. Odan da tebisi boyuna ayık deyip. Onun ayağı uzun bu. Ötken ya, ışar şegirtke, tebisi boyuna ayık deyip. Olardın süzüsünü tığında otkan sona, süskünüz, tebiskünüz, ondan da şağı oyunu ayıqtı. Bitti. Şağı deyip, her jağında ayıqtanmaydı. Bu misal degen. Her jağında, eripsistik söz var, oyunu ayıqtı degen. Bırak, mana osı ayıqtanmay kalan oydağı misaldın özü, her kim öz kalaulı hareketine qaray kazimet jasaydı. Kazimet jasaydı. Bırak, solardın küşlerindegi en soraqısı tebiskün zöret, süzükken kalıp kaçırt, en sorakı sorulgan kanının kayıtmaydı. Şağısı boyunu, şağısı. Senin tersiliktegi sona siyahtı azında senin kanında bayqatpay sorgandardın karnıgan payıp degen sekilde ülken her jağında ayaqtanmağın oydu allegoriyalı astardı özüm tattı. Oğurmanğa oğurmanğa kaldırttır. Birinci nege misal Kadir'a dege almaydı. Birinci son aydı kanı soru oynayıq dep nege birinciye almaydı. Nege sonunda sarşayanı tüsürmeydi. Saratan qoğuzu tüsürmeydi. Nemese şegirtkeni tüsürmeydi. Ağ olardı joğarı qoyıp yağri olardın bar kalıptı nərse kalıpqa tüsetin nərse. Çekisken bekse, kaytadan çekisken, kaytadan bekse. Al sorulgan kaytın kere qaray kaytpaydı. Al onday qoğamdağı sonaday nemese masaday azındagandar osında bir misaldın bir nesi bar qoy ağamızda. Adam jaña dine mişeler talasada da eñ mağızı mişesi qaysı mağızı mişesi qaysı. Bas, kulaq degen siyaqta bärligi bir til degen siyaqta mağız siyaqta bärde. Sonda qara tırnaq aytpay ma? Oy sindir bilmisindir menin ağa qışığan jerdin ayızın qandırıp turup. Eñ qandıram qoy. Аяқта тұрсайды. Бұдан да ойлайсың, неге барып қара тырнаққа барып тіреп қойды деп. Көрдің бе? Қасаған жерде. Қара тырнаққа. Ол да мысал жатыр ана астан. Оқырманға қалдырып тұр. Қадыраға да ондайлар көп. Өте көп енді оның барлығына Қадыраға енді диссертациялар жазған, енді бүкіл оқу бөлімдерінің барлығында рефераттар уақытында жазылып жүрді, дипломдар жұмыстар жазылып жүрді, диссертациялар бар жазылып жатты ғой. Енді мынау bizim nağız endi avul balaları hazır avul balası men qala balası jatıratış dinge şoq teñis bara teñisin kerek ketken waqt. Meselen hazır mal soygan kезде ülkendör bizge waqtında qulaq beretinette kezek oturup qulaq jetinedik qoy. Al biz sol hazır balağa qulaq berip kör. Men şo bu tutup bala tugul yeresek bolup ösip qalgan üçdegi balalar da qulaq jemeydi. Ol haqiqat. Бұл құлақтың әлгі ысырап кетуінде емес. Бұл сол бір біздің тыңдайтын құлақ жоқ. Тыңдайтын құлақ жоқ.
Kulaklarımda birine koy. Kuyu öz kulağına. Akıl yesu. Birinde kuyu öz deyip. Arımda beret, bata beret. Ol bata men birge dämin tatkan kezde onun bir kasiyetleri aşılatın edi koy. Biz sodan tıyıp tıyılıp kalıp otur koy. Sol kulaktın özünde Kadir ağamız kulak neşin görek dege misalında. Salıp, bulay deydi. Jalpı tərbiyesi birinci baldarga sırak koyup. Jalpı mazmında. Yani kulak neşin görek. Sonda bir bala jawap beret. Kulak jiyu üşin görek deydi. Yani ol köpsül bala. Kulak jiyu, yani atasımen konakka barıp yürüngen bala. Kulak jiyu yürüngen bala. Kulak jiyu üşin görek deydi. Bir tağılım. Ekincisi bala şaldı varlau, oyun kumar, örkü kürkte bala bolsa gerek, kulaktı, kulak şerti uşun, şerti oyna uşun, şerti uşun gerek deydi. Olu özünün hareketin aytı odur. En sonan üçüncü bala sol tülazer bolsa gerek, öremi kulağın burap öyrüngen bolsa gerek, sol aytat, kulak bura uşun gerek deydi. Al sonunda sonu 4-ci bala bu ağayının esiginde jürüp kalan bala bolsa gerek, yetim bala bolsa gerek bu olayda kulak tıngdau üşin gerek dep. Mana sonunda Kadir ağamız karapayım misal arkılı osu bir karapayım misaldın özünen 4 türlü balanın kalıptasuındağı psikolojik mirizin görüştüydü. Mirizin görüştü. Al sol köbrek muhtajda olup bu jürgen balanın köbrek kulak jaksılıkka kulak türüp ümitke kulak türüp ya bolmasa bolaşağına degen her kimden jılı sözge kütüp olsonday tek kulak tıngdau üşin kerek degen sözünün 4-cü bala desimen Kadir ağamız özünün misaldık oyun ayaktaydı. Керемет, керемет. Жақсы талап. Бүгінгі әңгімемізде біз Қадыр ағаның өлеңі және мысалдарынан айта отырып, ойландыратындай алып келдік. Енді сөз аяғында не айтқан болар едіңіз ата-аналарға? Осы қазіргі уақытта құрметті тыңдармандар, көрермендер, қадірлі ата-аналар, әр нәрсенің өзінің қадірі бар. Қадыр ағамыз айтпақшы, сол қадірлі нәрселердің бірі қазір кітап. Мына кітаптың құндылығы, кітапты оқыту, кітап арқылы баланы қалыптастыру, бұл өз тәжірибемізде бар, жасырат іштегі жоқ, бала кезімізде қойнымызда кітабымызбен арқалап жүріп қойбағы өсіп, санамызды қалыптастырғандығы болатынбыз. Қазіргі кезеңдердегі қалам ұстауымыздың болмаса, соған тіл байлығымыздың бары болуы да осы жатырат іштегі жоқ. Кітап оқудан болды. Сол сондықтан барлық ата-аналар тұрмыс тіршіліктің әрбір қияметі таусылмайды дегенменен де сол балдарға кітап оқуды қазіргі мына белең алып кеткен мына қалта телефонындағы ойындан тағы басқадан баланың жадын қалыпта сақтау үшін кітап оқу керек. Әсіресе балаларға лайықталған кітапты бір сыйлық болсаң алса да бір кітап алу керек. Сол іштерінде осы Қадыр ағамыздың балаларға арналған көркем шығармаларын балалардың қолына үлкен сыйлық қылып беріп қойса, бұдан асқан сыйлық жоқ. Қадыр аға сол кезеңдегі біз Қадыр ағаның алдындағы парызымызды, біз Қадыр аға халық үшін қызмет етті. Сол халық үшін қызмет еткен болашақ ұрпақ үшін қызмет етті. Соның сенімін, сол сенім артқан халық ақтауы керек. Бұл әр қазақтың міндеті де ойындағы борыш парыз деп есептеймін. Көп рахмет, қадірлі көрермен. Олай болса, біз де бағдарламамыздың тізгінін тартамыз. Көріскенше күн жақсы, ойымыз ұшқыр, таза, тіліміз, рухымыз асқақ болсын.